Хабарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырамыз. Бейжіңде әйелдер арасында конькимен жүгіруден 1500 метр қашықтықта финалдық жарыстар аяқталды. Бұл қашықтықта ел намысын Екатерина Аидова мен Надежда Морозова қорғады. Конькиші қыздарымыз қандай нәтиже көрсетті? Бұл жөнінде Қытай астанасында жүрген тілшіміз Жандос Айтпайұлынан сұрайық. Жандос, қайырлы күн, эфир тізгіні өзіңізде. Армысыздар әріптестер, я біздер қазір Бейжіңдегі Инежіптен жаңа шыққан мұз айдынында тұрмыз. Жаңа ғана осы жерде 1500 метрлік қашықтықта қыздардың жарысы аяқталды. Өкінішке орай, біз Морозовадан үміт күткен едік, өйткені Надежда 3000 метрлік жарыстан кейін айтқан болатын. Бұл айдын жақсы екен. Мен енді осы жерде келесі 1500 метрлікте топ жаруға тырысамын деген. Өкінішке орай жанып кеттім дейді өзі жарыстан кейінгі сұхбатында. Енді нақты толық ақпаратты біз 19:00-дік жаңалықтарда жеткізетін боламыз. Қыздардың бәрімен тілдестік және осы Қытайдың атынан жарысқа шыққан қандасымыз Ағынардан да сұхбат алдық. Оның бәрін 19:00-дегі жаңалықтан көре аласыздар. Ал қазір айтқымыз келгені міне Инежіптен жаңа шыққан спорт айдынында қазір Канада, АҚШ және Жапония құрама командалары алдағы болатын жарыстарға дайындалу барысында және бұл мұз айдыны біздің айтып өттік спортшыларымыздың өздері айтқан Елордадағы Алау мұз айдынына ұқсас. Сондықтан да міне алдағы уақыттарда енді дәл осы айдында Екатерина Аидова 1000 және 500 метрлік қашықтықта бақ сынайды. Бұл қашықтықтар Аидованың тәжірибелі спортшының оң жамбасына келетін қашықтық. Ендеше Аидовада мүмкін кім біледі жүлдеге ілініп қалатын шығар, әлі де үміт үзбейік. Ал бүгінше спортшыларымыздың көрсеткен нәтижелері көңіл қуанта қойған жоқ. Дегенмен әлі үмітіміз бар. Шорт трек шеберлері бар алда, жанбот алда берген бастаған акробаттарымыз бар. Сондықтан нақты толық мәліметтерді алдағы жаңалықтардың барысында жеткізетін боламыз. Әріптестер. Я Жандос, алдағы уақытта өзіңізден жақсы, жағымды хабар күтетін боламыз. Бізбен бірге тікелей байланыста болған тілшіміз Жандос Айтпайұлы.